Баршаңызға қайырлы күн, құрметті оқушылар, арнаға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге ағылшын тілін жазға дейін қалай үйреніп, меңгеріп, немесе ағылшын тілінде ең басты фундаментіңізді, немесе ағылшын тілінде өз уровеніңізді көтеру, осы тақырыптар бойынша бүгін сіздермен бірге нақты сабақ жоспарымен бөлісетін боламын. Естеріңізде болса, 6 айда А1 деңгейінен С1 деңгейіне дейінгі ағылшын тілін үйреніп шығу атты видеом барша қауымға ұнаған екен, және көптеген просмотрлар жинаған екен. Дәл сондай сабақтарды алдағы уақытта көргілеріңіз келсе, міндетті түрде өз достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. So let's start. Өзімді таныстыра кетейін, есімім Айтолқын, ағылшын тілін 7 жылдан астам үйреніп келе жатырмын. Дәл қазіргі уақытта республикалық олимпиадалар, English is Power атты әртүрлі Дубай, Египет елдері арасы бойынша болатын ағылшын тіліндегі олимпиадалардың үміткері және полуфиналдан өтіп, алдағы уақытта финал бөліміне үміткер болып отырмын. Дәл осындай жетістіктерім бар. Егер сіздер де дәл осындай жетістіктерге жеткілеріңіз келсе, міндетті түрде ағылшын тілін үйреніңіздер. So let's start. Жалпы бүгінгі видеоның негізгі тақырыбына келетін болсақ, ол ағылшын тілін жазға дейін үйреніп шығу. Ең алдымен жазға дейін қанша уақыт бар екендігін есептеп алайық. Жазға дейін сіздерде кем артық дегенде ровно 3 ай бар. Осы 3 ай уақытта сіздер өз 3 ай уақыттарыңызды босқа кетірмес үшін дәл осы сабақ жоспарына күнделікті план жазып қоятын болсаңыз, онда сізде ағылшын тілі 100% фундаменті құйылады, немесе өз уровеніңізді көтере аласыз, бұрынғыға қарағанда ағылшын тілін жақсырақ түсінетін боласыз. Ал ендеше біз бастайық. Жалпы 3 ай уақытта біз 2 уақытқа кезеңге бөлетін болсақ, яғни 3 айды 2-ге бөлетін болсақ, 1,5 ай. Бірінші кезең бізде 1,5 айдан тұрады, екінші кезең ол бізде 1,5 айдан тұрады. Яғни бастапқы 1,5 ай бойы сіздер бірінші кезеңдегі толық тапсырмаларды орындап шығу керексіздер. Ол қандай тапсырмалар? Бірінші кезең тапсырмаларына көшейік. Бірінші кезең тапсырмалары ең алдымен сіз 1000 сөз жаттау керексіз. 1000 сөз жаттау әрине ол қиын болуы мүмкін, тем более сөз жаттамай жүрген оқушыларға. Егер сіздер сөз жаттаудан қиналатын болсаңыздар, менің каналымда сөз жаттауға арналған әртүрлі лайфхактар, немесе ағылшын тілінде үйрену барысындағы әртүрлі лайфхактарға арналған видеоларым бар. Міндетті түрде сол видеоларды көріп шығыңыздар. Шыны керек, көптеген оқушыларға көмектесті. Тіпті менің өз таныстарым да көз алдында ағылшын тілінен 90-дыққа, жылдыққа 3 шығып жүргендердің өзі бағаларын көтеріп, 90-дыққа 5 бағаларын алды. Яғни бұл лайфхактардың шынында көмектесетіндігіне дәлел. Екінші қадам ол бізде, яғни бірінші қадам сізде 1000 сөз жаттау болатын болса, екінші қадам ол present, past, future simple тақырыптарын толықтай меңгеріп шығу. Ол тақырыптарда менің каналымда бар, present, past, future сабақтары толықтай менің арнамда көрсетілген. Тіптен, егер сіз мүлдем қиналып бара жатқан болсаңыз, онда, яғни ол тақырыптардың әрқайсысын видеоны ашып отыра алмайтын болсаңыз, менде жеке сабақ бар, А1 деңгейін 20 минутта 20 тақырыппен үйренейік деген. Сол видеода толықтай осы тақырыптары көрсетілген. Яғни present, past, future тақырыптары ең маңызды грамматикалар болып табылады. Сол грамматикалар арқылы біз дәл қазір не істеп жатқанымызды, өткен шақта не істегенімізді және келер шақта не істейтініңізді айта аласыз. Міндетті түрде осы 3 симпылдарды үйреніңіздер. Үшінші қадам ол бізде 5 фильмді 30 минуттан талқылау. Негізі бұл қадам өте қиын, банальды, бір қызықтырмайтын, адамдарды жалықтыратын, өте қиын, өте үлкен еңбекті талап ететін қадамдардың бірі. Әрине білем, негізі өйткені бұл қадамды, яғни 5 фильмді 30 минуттан талдау, осы тактиканы өзімде қолданғанмын, және шыны керек қатты адамды жалықтырады, адамды шаршатады. Бірақ шынымен результаты міне өте керемет результаттар көрсетеді. Сондықтан міндетті түрде қиналсаңыздар да, міндетті түрде 5 фильмді әйтеуір 1,5 айдың ішінде, 1,5 айда көп апта бар ғой, әр апта сайын бір фильмнен көріп, соны 30 минуттан талқылайтын болсаңыз, онда сізде міндетті түрде результат шығады. 100% гарантия беремін. 30 минуттан талдап шығыңыздар. Енді төртінші қадам ол бізде 5 фильмді, сол сіз басында 5 фильмді таңдап алдыңыз, оның 30 минутын талдап шықтыңыз, енді қалған 5 фильмнің қалған бөліктерінің барлығын толықтай көріп шығыңыз.
хотя сіз түсінбейсіз, хотя не болып жатқанын білмейсіз, бірақ қарап көріп шығыңыз. Мен де солай бастағанмын. Бесінші қадам бұл бізде интернетте 5 тақырыпты іздеу. Ол қалай? Мысалы, сіз өзіңізге бір қызық тақырыптардың бірін аласыз. Мен не үшін ағылшын тілін үйрену керекпін? Why do I learn English, study English? Дәл осы сұрақтар бойынша, яғни күнделікті өмірде сіз қандай бір сұрақтарды интернеттен іздейсіз ғой, сол сұрақтарды ағылшын тілінде іздеңіз, сонда сізде оны оқисыз, оны ізденесіз, ізденген затыңызды оқыған кезде адамның миына міндетті түрде қабылданады. Сондықтан міндетті түрде қандай бір 5 тақырыпты таңдап қойыңыз, осы тақырыптарды мен интернеттен іздеймін, оны оқимын, түсінемін деп. Сосын өзіңізге ұнаған бір күшті сайттарды алып оқып шығыңыз. Ол тоже көмектеседі. Как будто бір мақала, кітап оқыған сияқты, бірақ оны интернеттен оқисыз. Енді 6-шы қадам ол ағылшын тілінде сөйлесу. Шыны керек, ағылшын тілінде сөйлесу үшін бір қымбат курстар керек деп ойлайды. Жоқ, кез келген мысалы болады ғой, интернетте отырады ғой, әртүрлі чаттарға кіріп, ағылшынша сөйлеседі. Негізі ондай чаттар сізге ешқандай кері әсерін тигізбейді, жай ғана ол сөйлесетін чаттар ол жақта. Немесе арнайы speaking клубтар болады ғой, сондай ағылшын тілін оқыту центрі бар да, міндетті түрде арнайы speaking клубтар болу керек. Сол speaking клубтар өте арзан тұрады, бір 1000 теңге ма тұрады. Сондай speaking клубтарға барып, аптасына 1 рет болсын ағылшын тілінде практика жасаңыз. Бір-біріңізбен сөйлесіңіз, әйтеуір бір ағылшын тілінде сөйлесетін адам табыңыз. Әпкеңіз болсын, қандай бір достарыңыз болсын, ұялмастан ағылшын тілінде сөйлесіп, өзіңізге практика жасай алатын ортада міндетті түрде ағылшын тілінде сөйлесіңіз, сол арқылы практикаңыз жинайсыз. Бұл бізде 1,5 айлық қадамдар және кезеңдер. Осы қадамдарды міндетті түрде қолданыңыздар. Келесі қадамдарға көшетін болсақ, екінші кезең негізі кішкене қиындау болады. Өйткені осы уақытқа дейін үйренген заттарыңызды одан әрмен үйренесіз, оны практика жасайсыз, жаңа заттар қосасыз. Бірінші қадам ол бізде 2000 сөз жаттау. Ең алдымен 1000 сөз жаттаған адамға 2000 сөз жаттау өте оңай болады. Мен сіздерге гарантия беремін. 1000 сөз жаттай алсаңыздар, 2000 сөз сізге түкке де тұрмайтын зат болады. Сондықтан міндетті түрде лайфхактар, егер сіздерге шынында қиналатын болсаңыздар, міндетті түрде сол лайфхактарды көріңіздер. Екінші қадам ол бізде 10 фильмді көру. 5 фильмді көріп біткеннен кейін тағы бір 5 фильм қосып жіберсеңіз өте керемет болады. Сондықтан общий прям 10 фильм көретін боласыз. Если қиналатын болсаңыз, пожалуйста, хотя бы 3-4 кино көріңізші, 3-4 фильм көріңізші, немесе сериал міндетті түрде көріңіз. Ертең осылай фильмдерді көрмейді, ешқандай практика жасамайды, ешқандай сөздерді жаттамайды, солай айтады да, солай еш нәрсені істемейді деп, потом видеоға жазып жібереді. Ешқандай лайфхактар көмектеспейді деп. Егер сіз практика жасамайтын болсаңыз, сізге ағылшын тілі аспаннан салбырап түспейді. Үшінші қадам ол бізде 5 фильмді 30 минуттан талдау. Дәл жаңағы секілді, бастапқы бірінші кезеңдегі секілді 5 фильмді таңдап аласыз, одан кейін соны 30 минуттан талдайсыз. Сол талдаған 30 минуттағы фильмдеріңізді толықтай 5 фильмді тағы да көріп шығу керексіздер. Ол бізде 4-ші қадам, 5 фильмді тағы да қайтадан көріп шығу. 5-ші қадам present, past, future, continuous тақырыптарын толықтай меңгеріп шығу керексіздер, және past perfect тақырыптары. Ол тақырыптар неге айтылып жатыр десеңіздер, шынында осы тақырыптар арқылы сіз speaking skills, яғни айтылым дағдыңызды 100%-ға дамыта аласыз. Өйткені present, past, future, continuous, ол бізде present continuous'тар қазір не істеп жатқаныңызды, past continuous кезінде не істеп жатқаныңызды, және future continuous болашақта не істейтініңізді білдіреді. Міндетті түрде осы 3 continuous'ты және present perfect'ті үйреніп алыңыздар. Ол 3 тақырыпқа да менің арнамда сабақтар бар. Міндетті түрде көріңіздер, егер қиналатын болсаңыздар. Тіпті тегін сабақтар менің арнамда тұр. Қымбат курстарға, репетиторларға ақша шығармай-ақ, осы лайфхактармен, осы сабақтармен ақ ағылшын тілін үйрене аласыздар. Және 6-шы кезең ол бізде 6-шы тақырып қадам 10 эссе жазу 100-150 сөзден. Жалпы 10 эссе тақырыбында 100-150 сөзден жазу керексіздер. Қазір сіздерге эссе тақырыптарын беремін. Эссе тақырыптармен таныстыра кетейін. Бірінші тақырып
Why is family so important? Неліктен отбасы біз үшін соншалықты маңызды? Екінші тақырып My perfect life, how I imagine it. Менің идеальный өмірім және мен оны қалай елестетемін. Үшінші тақырып Why are friends important in our life? Достарымыз біздің өмірімізде неліктен соншалықты маңызды? Төртінші тақырып How can we be happy? Біз қалай бақытты боламыз? Бесінші тақырып What are the most important things in my life? Менің өмірімде ең маңызды заттар нелер? Алтыншы тақырып How do I spend my free time? Мен бос уақытымды қалай өткіземін? Жетінші тақырып What is better for me? Reading books or movies? Мен үшін қайсысы жақсы? Кітап оқу немесе фильм көру? Сегізінші тақырып My future plans. Менің болашақтағы пландарым немесе армандарым My future dreams деп те өзгертсеңіздер болады. Келесі тақырып My favorite hobby. Менің сүйікті хоббиім. 10-шы тақырып Why do I learn English? Неліктен мен ағылшын тілін үйренемін? Осы тақырыптар бойынша эсселер жазып шығыңыздар. 100-150 сөзден жазып шықсаңыздар өте керемет болады. Әрине, сіздер басында 1000-2000 сөз жаттағаннан кейін 100-150 сөзден тұратын эссені жазу оңай болады. Ешқандай переводчиксіз, ешқандай интернетсіз жазып шығуға ұмтылыңыз. Енді мен жаңадан бері сіздерге фильмдер көріңдер деп айтып жатырмын. Сол фильмдердің тізімін бере кетейін. Қандай фильмдер көруге болатындығын. Dumb, Dumber, Тупой, еще тупее деген прям қызық фильм бар. Бұл жерде мен таңдап қойған 6 фильмнің барлығы өте қызық фильмдер. Сондықтан осы фильмдерді көрсеңіздер өкінбейсіздер. Бір жағынан қызығып көресіздер, бір жағынан қызығып көргеннен кейін оны аударуда қызық болады. Екінші фильм Hangover деп аталады. Мальчишник в Вегасе. Негізі бұл фильмдерді қазақшаға аударғаннан гөрі орысша аударып сіздерге түсіндіріп берген намного жақсырақ. Yes Man всегда говори да. Шрек. Шрек деп аударылады. Truman Show, шоу Трумана. Secret Life of Pets, тайная жизнь домашних животных. Осы фильмдерді көріп шықсаңыздар, сіздерге бір жағынан қызық болады, екінші жағынан оны аударғанға да өте қызық болады. Құрметті оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Егер сіздерге осындай форматтағы сабақтар ұнайтын болса, міндетті түрде пікір бөліміне жазып, лайк баса кетіңіздер. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған Айтолқын.